Қайырлы күн, құрметті достар. Сіздермен Нұрбек Маратов. Сіздерге бүгін тағы да бір пайдалы видеомен бөліскелі отырмын. Сондықтан да алдын ала лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылуды сұраймын. Бүгін мен сіздерге бір күшті дұғамен бөлісетін боламын сіздермен. Күшті дұға туралы айтып беремін. Бірінші ол дұғаны тыңдап алайық. Я Алла, осы басталған жаңа ісімді қайырлы, берекелі ет. Отбасымды аман сақта. Ата-анама ұзақ ғұмыр, денсаулық бер. Шаңырағымызды тыныштық пен мейірімге толтыр. Маған мықты денсаулық, таза ой, нұрлы жүрек бер. Еңбегімді өнімді ет. Істеген ісіме береке бер. Табысты, абыройлы болуды нәсіп ет. Ризық несібелерімді кең қыл. Адал жолмен мал табыс бер. Мінезімді көркем ет, сабырлы, байсалды, әділ болуға күш бер. Адамдардың жүрегіне жылу сыйлайтын, сыйлы, қадірлі жан болуды нәсіп ет. Білімімді арттыр, даналықпен дұрыс шешім қабылдауды үйрет. Жүрегімді иманға толтыр, ниетімді таза ет. Әр күнімді пайдалы әрі берекелі қыл. Я Раббым, осы тілегімді қабыл ет, қайырлы ет, орындалуын нәсіп ет. Әмин. Құрметті достар, бұл дұға күнделікті қайталауға арналған дұға. Енді Алла тағала бұл дұғаны қабыл етеді деген үмітпен мен сіздермен бөлісіп отырмын. Менің каналымда көркем дұға дегенде дұға бар. Ол дұғаның да күші өте мықты. Өздеріңіз білетіндей, біздің әр сөзіміз дұға. Сондықтан да тек қана бұл дұғамен шектеліп қалмай, бірінші өзіміздің тілімізді, жүрегімізді дұрыстайық. Сол кезде Алла тағала біздің мынау тілеп жатқан дұға тілектерімізді иншалла қабыл етеді деп ойлаймын. Бұл сіздерге пайдалы видео болатын болса, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Мен өте қуаныштымын. Кездескенше қош сау болыңыздар.